Бүгін Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың қатысуымен «Алтын сапа» сыйлығының жеңімпаздарын марапаттау рәсімі онлайн режимде өтті. Ел президенті өзінің құттықтау сөзінде отандық кәсіпорындардың ұлттық экономиканың тірегі басты күшіне айналғанын айтты. Тәуелсіздік жылдарындағы еліміздің жетістігін айта келе, пандемияға қарамастан отандық кәсіпорындардың экспорттағы үлесінің төмендемегеніне алғысын білдірді. Биыл Шымкенттен «Алтын сапа» сыйлығына қатысуға 6 компания өтініш білдірді. Оның ішінде іскер арнайы сыйлығының лауреаты болып «Әлембұта» жауапкершілігі шектеулі серіктестігі танылды. «Әлембұта» жауапкершілігі шектеулі серіктестігі отандық нарықты толық қамтамасыз етуден бөлек, шетелге де өнімдерін экспорттап жатқан ірі кәсіпорындардың бірі. Бұл қазақстандық шұлық тоқыма зауытының өнімдеріне сұраныс жоғары. Кәсіпорын қуаттылығы жылына 16 миллион жұп өнімі құрайды. Ерлер, әйелдер мен балаларға арналған 200-ден астам шұлық өнімдерінің ассортиментін шығарады. Кәсіпорын жұмыс істеп тұрған барлық кезеңде 2 миллиард теңгеден астам өнімді ТМД және Еуропа елдеріне экспорттады.